Қазір әлемнің 18 елінде жалпы қуаттылығы 27.16 гигаватт болатын 26 реактордың құрылысы жүргізіліп жатыр. Беларусь, Біріккен Араб Әмірлігі, Бангладеш және Түркияда АЭС алғаш рет салынуда. Себебі АЭС табиғатқа залал келтірмейді. Жалпы ішкі өнімнің өсуіне, елдің экономикасының дамуына, энергетикалық өндірісті әртараптандыруға, жаңа жұмыс орындары мен жаңа мамандықтардың пайда болуына жол ашады.